Қайырлы таң, қадірлі де сабырлы ағайын. Аптаның сәтті күнінде сіздермен сәтті күн болсын да қайта қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Сіздердің қолдап, қолпаштап, демеу көрсетулеріңіз біздің ары қарай шабыттана жұмыс жасауымызға ең үлкен себеп болмақ. Ой-ой, Еркеш, бүгін делебен қозып арқаланып отырсың ғой. Арайлап таңым бүгін атқан кезде, күн нұры көлдің бетін жапқан кезде, сәттілігін сыйласын сізге Құдай, сәтті күнім басталып жатқан кезде. Ой, бәрекелді. Өркенің өссін, қарайым. Өркенің өссін десең, шапты деймін. Сәтті күнді көр, осы сәтті деймін. Басқа бағдарламаны қарап кетсе, шын айтам, мен сіздерге өкпелеймін. Ой-бой-ой деп қайтесің сен одан да сюжеттің кезектерін ретте деймін. Әсіресе қазір таңғы жаттығуға кезегіңді берем десең, жоқ демеймін. Оны қазір бер. Берем десең, бер дегенде берсеңші, қоймайды. Сен мұйды ашты жүрдің, Еркеш. Ақын айтыс керек екен түсіндік қоя қош деймі. Жарайды, олай болса құрметті көрермен осы таңғы жаттығуға кезек берейік, ой шынықтырып, ой шынықтырып алайық. Қайырлы таң, қарағандылықтар. Бүгін біз сіздермен таңғы жаттығуымызды бірге жасаймыз. Бізбен бірге шыныңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Бірінші жаттығуымыз, яғни егер де үй жағдайында жасайтын болсаңыздар, қолдарыңызға қарапайым бөтелке алсаңыздар болады, яғни су толтырылған, 0,5 немесе 1 литрлік бөтелкаларды алып жасаңыздар болады. Яғни қолға аламыз, бөтелке деп елестетейік. Яғни бұл бүгінгі жаттығуымыз көбінесе иыққа және қол бұлшықеттеріне арналады. Бірінші жаттығуымыз, яғни иыққа. Бұл жаттығуды жасау үшін аяқты иықтың көлеміне қоямыз деңгейіне, арқаны түзу ұстаймыз, сәл алдыға еңкейімізді, қолды сәл бүгу арқылы жанға қарай қозғалыс жасаймыз. Яғни иықтың деңгейіне дейін көтеріп қажет жоқ, яғни иықтың деңгейінен сәл төмен болу керек. Демалыс, яғни бұл жердегі демалу процесі қалай жүреді, яғни демаламыз, дем шығарамыз, демаламыз, дем шығарамыз. Осылай 15 рет жасасаңыз өте тамаша болады. Келесі жаттығу, иық және қол бұлшықеттері жұмыс жасайды, яғни артқы бөлігі қолдың трицепс. Гантелді, яғни немесе жаңағы қолыңыздағы бөтелкені алдыға ұстау арқылы, осы қалыптан арқаны түзу ұстау арқылы, яғни қозғалысты жасауға болады жоғары қарай. Демаламыз, дем шығарамыз. Яғни осындай айналдыру арқылы қозғалысты жасаймыз. Бұл жерде иықтың бұлшықеттері өте жақсы жұмыс жасайды, және де қолдың артқы бөлігі жақсы жұмыс жасайды. Демаламыз, дем шығарамыз. Демаламыз, дем шығарамыз. Жақсы, келесі жаттығуға көшетін болсақ, бұл яғни қолдың алдыңғы бөлігі, яғни бицепс деп аталады, бицепсқа жұмыс жасаймыз. Өте қарапайым. Бөтелкені алдымызға аламыз, яғни осы қалыптан арқаны түзу ұстаймыз, алды қарай сәл еңкейіміз, шынтақты алды қарай шығарамыз, осы қалыптан қолды соңына дейін түзетіп ашпаймыз. Осы жерден жоғары максималды түрде көтеруге тырысамыз. Көтерген кезде дем шығарамыз, түсіріп барғанда дем аламыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни осы қалыптан қолдың артқы бөлігіне де жұмыс жасауға болады. Ол үшін біз жаңағы бөтелке немесе гантельді қолды бастың артына қарай жіберу арқылы жұмыс жасаймыз. Шынтақты көтереміз. Яғни осы қалыптан гантельді бастың артына жіберу арқылы және көтеру арқылы жұмыс жасауға болады. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни келесі сол жақ қолға да сол жасауға болады. Яғни симметриялы болсын, иә. Әрбір қолға 15-15-тен жасасақ өте тамаша. Яғни бүгінгі біздің иыққа және қолға арналған жаттығуларды осымен аяқтаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар. Еркеш, сен қандай тіс пастасын қолданасың? Ой, мен қарамаймын. Үйдегілер не қояды, соны жауап беремін. Сен өзің алдында ғана айттың. Сен тесіліп жүр дедің, қызыл иегің қанайды дедің. Сөйтіп жүріп, не келсе, қандай паста қолыңа түссе, соны қолдана беремін. Олай болмайды ғой. Пастаны олай қолдануға болмайды. Біле білсең, пастаның өзі бірнеше түрге бөлінеді. Қойш? Иә, мысалы. Мен әйтеуір андай жай дәмдерін қыбылтып қойған сияқты көрінеді маған. Оның не айтып тұрмын ғой, үш түрге бөлінеді. Терапиялық, гигиеналық және профилактикалық дейді. Сол себепті дұрыс таңдап жүру керек. Сол пастада таңертеңгі маскүнім, сол таспада көрпе жастығым дейсің ғой. Өте жақсы айттың. Жарайды, жалпы құрметті көрермен осы қай кезде қандай тіс пастасын қолданған дұрыс және қалай таңдау керек, бірге тамашалайық. Тіс пастасын таңдағанда түрлі факторды ескерген жөн. Өні түсіне, исіне, қаптамасына ғана мән бермей, құрамына, ерекшелігіне қарап таңдаған жөн.
Көбіне адамдар тіс пастасын таңдағанда сыртындағы қызыл, жасыл немесе көк түсті белгісіне мән беріп жатады. Тіс дәрігері мұны дұрыс деп санайды, бірақ мұндай белгі көбіне сапалы тіс пасталарында дұрыс сақталады екен. Арзан тіс пасталарында бұл белгілер болғанымен ешқандай әсері болмауы мүмкін. Десе де тісіңіздің сау болуына тек тіс пастасы ғана емес, тіс тазалайтын щеткаңыз да тікелей әсер етеді. Тіс пастасынан бұрын ең басты бұл жерде маңызды механикалық тазалау, ол жерде тіс щеткасы. Тіс тазалауда тіс пастасымен қоса тіс щеткасын дұрыс таңдау қажет. Тіс щеткасын таңдаған кезде баса жіңішкелеу келген, жаңағы шетинасы плотный дейді ғой, тығыз орналасқан, орташа қаттылықтағы щетка таңдаған дұрыс. Себебі ол жақсы тазалап шығады тістің бетін. Және де техникаға жақсы көңіл бөлу керек. Жоғары төмен вертикальды бағытта қозғалыстар және де айналмалы. Дәрігер тіс ағартатын пастаны 12 жасқа дейінгі балалар мен жүкті әйелдерге қолданбауға кеңес береді. Парадонта мен қызыл иегі ауыратын адамдарға да тіс ағартатын пастамен жуу одан әрі зиянын тигізеді екен. Тіс пастасын таңдау кезінде түрлі түсті жапсырмасына емес, оның құрамына өндірушіге мән беріп, тұтынушылардың пікіріне құлақ асқан да жөн. Ал гигиена пасталары тісі толық сау адамдарға күнделікті қолдануға арналған. Маманның айтуынша, онда ешқандай емдік қоспалар болмайды. Әдетте оның құрамында химиялық тұндырылған бор, глицерин, натрий тұзы, карбоксиматил целлюлозасы, парфюмер май, лурил сульфаты натрийі, су және парфюмерия мен консерванттар болады. Жоғарыда айтып өткендей, тіс пастасының түрі біршама. Ал тіс пастасына келетін болсақ, ол әртүрлі ағартатын пасталар болады, қыз екке арналған пасталар болады. Және де тістің жағымсыз ауыз қуысындағы жағымсыз иісті басуға арналған тіс пасталар болады. Оның әрқайсысын өз типіңізге байланысты таңдасаңыз болады, немесе кезектеп қолдануға да болады. Дүкенге барғанда пастаның қорабын ашып, пастаны шығарыңыз. Сөйтіп оның штрих кодының түсіне мән беріңіз. Егер ол қара болса, 100% химия. Егер ол көк болса, 80% химия, 20% табиғи. Ал егер қызыл болса, 50% химия, 50% табиғи деген сөз. Ал жасыл болса, 100% табиғи дегенді білдіреді. Тіс пастасын таңдау аса қиын шаруа емес, бірақ дұрыс таңдалмаған өнім соңында үлкен мәселеге апаруы мүмкін. Көбіне табиғи өнімді тұтынуға тырысыңыз. Арзан екен деп қолға түскенмен қолданудың салдарынан жаман болатыны біз айтпасақ та, сіз өзіңіз жақсы түсінесіз. Ақсөйле, сен рух файтинг деген жекпе-жек промоушен десің бе? Естіп пе? Естуім бар, бірақ... Жоқ, білмедім, сен... Көрмейсің бе? Жоқ, сен көресің бе? Мен бұрын көрмейтін, бірақ біздің осы арқаның жігіттері шұғыл атқалы жүрмейтін болдық қой? Біздің жігіттер дейсің бе? Қандай жігіт? Кімдер олар? Бізде сенім, Шахин деген сенімімізді ақтап жүрген тепсе темір үзетін жігіт бар. Мықты, мықты. Иә, қазір қарсылас шақ келтіріп жатқан жоқ. Тіпті Қарағандыға осы жақында белбеуін әкелді осы рух файтингтің. Тіпті ол рух файтингтегі тарихтағы алғашқы белбеуді ұтқан жауынгер екен. Енді біздің Қарағандыға ол кісі келген бетте барлық бағдарламаға шақырады дейсің ғой. Иә, кім шақырса, ол шақырсын. Бірақ біздің бағдарлама бәрінен бұрын үлгеріп кетті. Өйткені біздің студиямызға бүгін қонаққа саңлақ спортшы мен оның жеке бапкер студиямызға келетін болады. Олар облысымызда жаңадан ашылған Атилла спорт клубының өкілдері. Қысқасы, сұмдық сұхбат болайын деп тұр ғой. Енді жақсы болған екен дейміз. Ел намысын қорғап жүрген чемпиондарды қуана-қуана қарсы аламыз. Ал оған дейін Сәкен Сейфуллин көшесі жайлы бір тамаша сюжет қарап қаламыздың тарихқа толы көшелері туралы сыр шерткен сайын біз алдымен сол жерге кімнің есімі берілген және оның кім екенін талдайтын едік. Бұл жолы да дәстүрден танбай, дәл солай жасасақ деп отырмыз. Десе де сіз де, біз де Сәкен Сейфуллиннің кім екенін және қазақ үшін қандай тер төккенін білеміз. Алайда жадымызды бір жаңғыртып алайық. Сәкен Сейфуллин 1894 жылы туған қазақтың бір туар мемлекет қайраткері. Оның жазған әрбір еңбегі, өлеңі, шығармасы бәрі-бәрі қазақ деп сайрап тұр. Дәл осындай жанға қаламыздың қақ ортасынан драма театр ашылды және бір шетінен көше берілген еді. Сәкен Сейфуллин көшесі Саран тас жолынан бастау алып, Қасым Аманжолов көшесімен қиылысады. Оңтүстіктен солтүстікке дейінгі көлемі 0,437 км болса, батыстан шығысқа дейінгі ұзындығы 3,306 км-ді құрайды.
Дәл осы көшенің бойында, яғни Сәкен Сейфуллин 21-де облыстық перинаталдық орталық бар. Ол 1965 жылы ашылған болатын. Содан бері қаншама жанның ана атануына көмектесіп келеді. Дәл осы көшеден Қасым Аманжолов қиылысына қарай көтерілсеңіз, саяси қуғын-сүргіннің құрбаны атанғандардың құрметіне арналып салынған саябақты көруге болады. Бұл бақ 1990 жылдардың соңында ашылып, қазіргі таңға дейін келушілерін қуантып келеді. Тарихты ұмытпауға сеп болған бұл жерде еш жазықсыз өлгендерге арналған монумент қойылған. Өткені мен бүгінін жалғаған алтын көпір іспетті мекеннің қарағандылықтар үшін алар орын ерекше. Әр мамыр айының 31-ші жұлдызында гүл шоқтары қойылып, тағзым жасалады. Ал бағдарламамызға енді ғана қосылып жатқан көрермендеріміз болса, бүгін біздің студиямыздың қонағы атышулы жекпе-жектен Қазақстанның промоушені Рух Файтингтің жауынгері, сол жерге барып белбеуді ұтып сенімімізді ақтап келіп отырған Сенім Шахин және оның бапкері жекпе-жектен осы ММА спорт түрлерінен екі дүркін әлем чемпионы Нұрсейіт Құдайбергенов. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Жалпы. Жақсы. Жалпы бәрін басынан бастайықшы. Жалпы осы Рух Файтинг деген промоушен қандай промоушен? Жалпы бұл идея қайдан келді? Қалай қатыстыңыздар? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Нұрсейіт. Рух Файтинг деген бұл Қазақстандағы ең бірінші поп ММА дейді ғой. Қазір жаңа блогерлер арасында, әншілер арасында және профессиональный боксшылар арасында төбелес болады. Енді кең, қазіргі таңда кең тарап жатқан спорт түрі. Организация. Енді басында бізде негізі Сенім менің апарнегім. Екіміздің өзіміздің залымыз бар. Тренер болып жұмыс істейміз. Сонымен балаларға ниетіміз сол балаларды айтады ғой енді қашанғы ата бабамыз батыр болған дей береміз деп, одан да батыр ұрпақ тәрбиелейік деп. Сонда ниетпен жас балаларды дайындап, сосын ниетіміз сол балалар еліктегіш қой қазір. Бұрынғы біз сияқты жаңағындай кино көрмейді, не көрмейді, жаңа өзіміз кино қарап еліктеп өстік, қазір балалар интернет жаңағындай. Ал именно осы Рух Файтинг деген осы интернетте қатты дамып жатыр да. Қаралым бойынша жаңағындай оқырман бойынша осы Қазақстан бойынша бірінші нөмірі тұр да. Сол себепті жаңа Сенімге ұсыныс жасадым да, осыдан көрейік бағымызды сынап деп. Әйтеуір ниетіміз жақсы болғаннан кейін Алла тағала қолдап мына чемпионды алып, қазір Қазақстан осы Рух Файтинг бойынша единственный чемпион, жалғыз чемпион. Қарағанды қаласы бойынша да осы организациялардың ішіндегі ең бірінші чемпион. Алғашқы чемпионның алғашқы сұрағын мен қойсам. Енді Сенім аға, осы қаншама еңбек, қаншама тер төгілді былай қараса, енді осы чемпиондық белбеуге дейінгі жол қалай болды? Ауыр болды ма? Дайындық қалай болды? Сол жайында айтып өтсеңіз. Дайындық қиын болды иә. Біраз демалдық, 10 жылда демалдық, біз спортқа қатысқан жоқпыз. Но сөйтіп бірақ айтты да, шығасың ба, желанием бар ма деп, содан кейін біз айттық иә, дайындықта кішкене қиындау болды. Енді қаншама еңбектен кейін осы қол жеткізген жетістігіңіз, жалпы әсеріңіз қандай іштегі? Әсерім бір қалыпты, ондай жоқ, бірақ өзгеріс жоқ. Өзгеріс жоқ, иә. Жақсы. Мынау енді Рух Файтинг дегеніміз, мен түсінуімше, көбінесе енді қазіргі айтып жатады ғой, хайп қуған азаматтар бар жатады, сөзбен жауап еңсеңді басқысы келеді. Мынау соның бәрін басқан кезде бұл ауыр болмады ма кейін күреске шығу? Мысалы сол конференцияда отырып бір төбелесіп алып, сосын жаңағы алаңға шығып тағы бір төбелес деген. Психологиялық тұрғыдан бір миға салмақ салмай ма? Жоқ, салмайды. Өз өзіңді ұстасам жақсы болады. Негізі настроймен шықтық қой біз поезд алып кету үшін Қарағандыға. Енді соны әкеп отырсыздар енді. Көз алдымызға шығып әкеп. Алаң алауымен. Мәңгер керек болса деді ғой. Енді Нұрсейіт аға, енді өзіңіз де сол пресс-конференция дейді ғой, сол жерде болдыңыз енді. Жаңағы улап-шулап дегендей бір тартысты жиын болды деп қояйын. Енді қарсыласы Қуаныш деген жігіт, қателеспесем, осы белдікке таласқан. Енді өзіңіз солармен бір сөзге келіп қалдыңыздар. Жалпы қалай болды соңыз? Бізге қызық соң. Жекпе-жекте кейінгі мәселелер. Сәттер туралы айтып өтсеңіз. Бұл енді поп ММА дейді ғой, да атада поп ММА. Жаңағы қаралым бойынша жаңағы өзіңіз айтпақшы пиар қуған заман деп тұр ғой. Енді бізде енді тәрбиеміз ондайға жібермейді. Басында ең басында пресс конференцияларда жаңағы қатты сөзге берілмей, эмоцияға берілмей, одан да сол клеткада дәлдек деген
ұстанымды ұстанған болатымыз. Алына осы поиска төлескен кездегі Қуаныш деген қарсыласымыз, өзі айтады ғой, қызуғанды жігіт, өзі кішкене намысқа тиіп бізге, жаңында намысқа тиетін сөздермен кішкене эмоциямызды шығарып жетті. Сонымен кішкене жаңында ерексіп қалған болатымыз. Енді арты бір жекпе-жек болған болса, арты енді ол жерде жаңында пресс-конференциядан жаңа төбелес сондайға шығармайық деп, одан да мысалы екі жақтың байестер қаншама салмақ қуып келді, қаншама лагер өтті, жаңағы қаншама айлық, қаншама жылдық дайындық келді. Ол жа төбелес бойға дейінгі, егер төбелесіп қалсақ кішкене сабыр сияқты деп, жаңа травмалық қалса бір байестер деген сияқты сабырмен шешіп, сол клеткада аяқтайық деген шешімге келдік. Жалпы ақыр аяғы бір сәтте аяқталды негізі. Иә, Аллаға шүкір. Енді сенің маған осы белдікті ұтып келгеннен кейін осы Қарағанды облысындағы жалпы ел жұрт қалай күтіп алды? Жақсы күтіп алды. Келіп концерт қойып бір тойлаттық. Үлкен жетістік қой енді былай қарасаң. Үйіңіздің әсері қандай болды дегеніңе ғой? Әкемнің әсері жақсы болды, иә, қуанды. Рақыт, сіздікі қатты таңылмайтын сияқты ғой. Бізде Рухфайдың кесім, а? Жақсы боламын. Иә, енді бізде ана айтады ғой. Балаң үшін ең идеал әке болу керек дейді ғой. Осы сенің балалары, енді екі баласы бар. Наиль, Дарын есімді, енді өзіміздің баламыз ғой. Өскенде кім боласың десең, Шахин сенім боламын дейді та. Одан асқан қандай бақыт бар? Балаң үшін үлгі тұтар адамсың. Білім, оның өз үлкен жетістік деп ойлаймын өз басым. Әрине, тамаша. Енді Нұрсейіт аға, енді осы сенім ағамыз жекпе-жектегі лақап аты бар екен, Атилла дейді. Енді бұл Атилла бір жағынан сіздердің спорт клубтарыңыздың да атауы екен. Енді осы спорт клубтарыңыздың қазіргі аяқ алысы жайында айтып өтсеңіз. Иә, бірінші енді Атилла деген енді көбісі как раз осы сәтті пайдаланып айта кетейін, Атилланы енді көбісі білмейді екен негізінде. Енді ұмытып та қалғанша бастапқы өзім әйтеуір бастапқы мектеп уақытында өткен болатын тарихтан. Атилла деген осы Қазақтан Еділ батыр Құнын тайпасын құрған Еділдің бойында туып өскен Еділ батырдың лақап аты ғой Атилла деген. Енді Атилла деген Атилла батырымыз ол көбісі енді шатыстырып жатады, жаңа түріктен шыққан деп жатады. Болмаса жаңа әзірбайжандықтар өздерінің де Шыңғыс хан сияқты да, ол да Шыңғыс хан қазақ болған деген сияқты бізде жаңа таласып жатады ғой. Сол сияқты Атиллаға да таласып жатады. Нағыз елік дейтін, нағыз жаңағындай әділ мықты батыр болған Шыңғыс хан сияқты қаншама жерді сонау Римға дейін, Италияға дейін басып алған қазақтан шыққан мықты батыр. Неге Атилла деп алдық? Себебі жаңағы бізде мақсат, алдағы мақсатымыз осы СНГ бойынша СНГ-ға шығу болып тұр да, енді алдағы мақсат мына рухфайтинг поясын алдық, ендігі алдағы мақсат СНГ-ға шығу, Россияға шығу. Ал Россия жаңда Россияның көрермендеріне осы қанды атауымыздың кім екенін көрсетіп, кімнің ұрпағы екенімізді көрсетейік деген мақсатпен бастаған болатынбыз осы жобаны. Және де осы кішкентай бүлдіршіндерімізге де Атилла сияқты болыңдар деген сияқты сондай мақсатпен жігерлендіріп отырамыз. Жалпы залдың аяқ алысы тамаша өте. Мына сенім ағайларының артынан өсіп келатқан жаңағы үш топқа үш неге бөлдік. Жаңа ересектер тобы бар, одан жаңағы жасөспірімдер, одан кейін кішкентай балалар. Енді ағайларындай еліктей алатын ағайлар көз алдында жаттықтырып жатқан оларға басқа не керек? Мықты мотивация. Енді қатысып спортпен айналысам деген балалар болса, иә, келсеңіздер болады. Енді сен маған енді жалпы бұл кісі жаңа бапкер ретінде болатынбыз, бірақ сіз өзіңіз жаңа сегіз бұрыштың ішіне кіріп сол бүкіл жекпе-жектің психологиялық тұрғыдан болсын, физикалық тұрғыдан болсын бір қиындықтарынан өтіп барлық сынақтарын жеңіп міне чемпиондық белбеуді алып отырсыз. Енді осыдан кейін не болады деген сұрақ бізде туындайды. Жалпы белдікті қорғау деген қорғау болады, иә, защита болады. Екі бой қалды контракт бойынша, екі бой қалды. Құдай қаласа екі бой өткізіп енді Россияға ойда бар баратын. Ресей мемлекетіне ойда бар. Ұсыныстар да түсіп жатыр уже. Атақты хардкор организациясы болды ғой. Қазір сонау Американдан да байыптар ұстап айтып жатыр. Өте қарқынсы жоғары.
организация сол тұжырым. Сол тұжырымынан да ұсыныстар түсіп жатыр. Енді біздің контрактта 2 бой қалды. Енді 2 бойда сәтті өткізсек, Аллах қалауымен ары қарай сол Россияны шулатуға мақсат бар. Бұйырса. Бұйырса бүкіл әлемді шулатыңыздар. Енді мына билдікке таласатындар көбейеді ғой жаңағы келісім шарт бойынша 2 жекпе-жек те бар. Енді дайындық одан әрі күшейетін шығар енді. Чемпиондық белбеуді алудан қорғау қиын дейді ғой енді. Иә, дұрыс айтасыздар. Енді бізге енді жаңағыдай сыртта дайындау енді бізге жеңіл ғой. Бүкіл ауыртпашылық осы сенімге түседі. Бұл жерде жаңағы виза гонкасы бар, режим бар, тем более ана жанұялы жігіт болған соң, жанұясының бір жағынан жанұясының жаңағы нелері бар жаңағыдай. Бала шағасын асырау керек деген сияқты. Оның өзінің жұмысы бар, жұмыстан кейін келіп жаңағы тренировкасы бар деген сияқты. Бірақ енді мақсатымыз айқын. Сол енді бүкіл немізді күшімізді саламыз бұйыртса. Осындай атақ ақшаға емес, жастарға үлгі болуды көздейтін ағаларымыз көп болсын деп қояйық ақсәуле. Арқаның жігіттері туағасын Құдай бізді соғыспен сынамасын. Майдан тек 8 бұрыштың ішінде болып туымыз, рухымыз ешқашанда құламасын. Осындай сенімді жігіттерді баптап шығар Нұрсейіттей жігіттер туамашын. Рухфайтингтің белдігін жылып апты. Ұнасын, мейлі оларға ұнамасын. Сенімімізді ақтай берсін. Рухымыз ешқашанда құламасын. Көңілінен шыққан бір жақсы қонақтарға сіз барынып айтатын әңгіме. Тамаша. Жақсы, олай болса құрметті көрермен, бізде алда айтылар талай көптеген пайдалы ақпараттарымыз бар, сол себепті арнамыздан алыстамаңыздар. Еркеш, сен бүгін көліксіз келдің, иә? Иә. Сосын таңғасыңды ішпей келдің, иә? Жемей келдің деп. Иә, ішкен жоқпын, иә? Қайдан біліп қойдың сен? Әуле болып кеткенсің бе? Жоқ, қайда әуле? Мен сенің қарның қыжылдап тұрғанынан түсіндім ғой сен таңғасын ішпегеніңді. Иә, сосын дорбаңды толтырып алып келіпсің ғой сөмкеңді. Содан білдім, мына бала көліксіз жүр-ау деп. Жалпы мен анау Шерлок Холмс сияқты Агата Кристидің керемет кейіпкері бар ғой, Эркюль Пуаро сияқты тыншы болсам ба деп жарап жатыр ма деп. Бірақ әуре болу қайда? Оның үстіне әйел адамнан қандай әуле шығады дейсің? Шығады ғой. Болған ғой. Кім? Жоқ, болған ғой деймін. Жоқ, болған түсініп тұр, менде кім деп сұрап жатырмын. Болған ана ғой деймін, болған ана. Енді сөйтіп дұрыстап айтсайшы, болған ана деп шатастырмай, анық. Біздің тарихымызда сондай ірі тұлға болған әйел кісі, өзі Шыңғыс ханның немересі дейді енді аңыз бойынша. Ол кісі өзі әулие болған, одан кейін өзі нәзік жанды болса да қолына қару алып жауға шапқан деседі. Сонда болған ана болған ба, болмаған ба? Екеуміздікі болмады қысқасы. Болған ана туралы бір болған әңгіме тыңдайықшы енді. Кезек музей маманында. Болған ана Шыңғыс ханның немересі, ұлы Жошы ханның туған қызы, қаңлы елінің ханы Сығанақ тегінің әйелі болған. Ел аузында сақтаған аңыз әңгімелерге қарағанда, болған ана 90 жасқа келіп көз жұмған, әрі артынан көп ұрпақ қалдырған батыр ана. Жұбайы Сығанақ тегін өмірден өткеннен кейін оның орнында ел билеуші тұлға болып қалған. Шыңғыс ханның отырарға шапқыншылық жасап, 6 ай бойы қамал ала алмағаны тарихтан белгілі. Отырарды ерлікпен қорғаған Түркен хатунның інісі Қайыр хан Шыңғыс ханның біраз әскерін жер жастандырды. Ашуға булыққан қаһарлы Шыңғыс қамал алған соң Қайыр ханды зынданға тастап, көмейіне қорғасын құйып азапта өлтірсе, Түркен хатунның мойнына шынжыр салып, итаяқпен ас беріп, шахпен Қайыр ханға жоқтау айтқызғысы келген деседі. Сол кезде болған ана қайын әпкесін Шыңғыс ханның қорлығынан құтқарып, қашып жіберген екен. Болған ана жаңғыртпасы назарларыңызда көріп тұрсыздар. Яғни болған ана ел аузындағы аңыз әңгімелерге сүйенсек, Жошы ханның қызы немесе Жошы ханның келіні. Кейбір деректерде осы Сарыарқаның орталық Қазақстанның атақты әйгілі билеушісі болған деп айтады. Болған ана кесенесі қазіргі Ұлытау облысы Қаракеңгір өзенінің бойында орналасқан. Кесенені ең алғаш 1946 жылы Әлкей марқұман орталық Қазақстанға жасаған экспедиция барысында тапқан болатын. Дегенмен кесене ол кезде толыққанды зерттелмеді. Кесенені 2018 жылы Қарағанды облысының әкімдігі
министрлігінің қолдауымен белгілі археолог Айбар Қасенәлі зерттеген болатын. Зерттеу барысында 35-40 жас шамасындағы әйел адамның сүйегі, сән салтанатымен жерленген әйел адамның сүйегі табылған болатын. Болғанына және ол туралы зерттеулер бір тайпаның ғана емес, қазақ халқының тарихына тікелей қатысты екендігі күмәнсіз. Ең әуелі болған бекенің әкесі Жошы ханның шешесі, қазақ халқының құрамындағы Қоңырат елінен болса, өз анасы Бектумыш керейлердің ханы Тұғырылдың қызы. Ал жұбайы тағы да халқымыздың құрамындағы аса ірі тайпа қаңлылар болса, болған ана таза маңғол деп айталмаймыз. Оның үстіне болған беке мұсылмандық жолды ұстанғандығы да тарихи деректерде ел аузындағы аңыздарда сақталған. Болған ананың жаңғыртпасын көруге болады. Яғни үстіндегі шапанына реставрация жасаған украиндық археолог Татьяна Крупа жасаған болатын. Ал өздеріңіз көріп тұрғандай болған ананың бейнесі тірі адамға ұқсап тұр. Яғни біздің Қазақстанда жалғыз гиперреалист мүсінші бар Айдос Исмаған Бетов деген кісінің қолынан шыққан. Басқа да жәдігерлеріне реставрация жасаған отандық реставратор шебер Нұрданбек Тастан болатын. Болған ананың моласы Жошы ханның мазарынан 100 шақырым жерде жатыр. Жазушы Мақұлбек Рысдәулеттің айтуынша, тарихи жазбаларда күмбездің сырты ақ түсті болған деген мәліметтер бар. Қазір ақ түсінен айырылып, күйдірілген қызыл кірпіші ғана қалған. Күмбез ескі, жөнделген жоқ. Кесененің қасбетіндегі арқалы, порталды кірер аузының айналасы қуыстана қаланып, қабырғаның өрнегі ретінде жасалған. Порталда ширек бұрышты бағаналар мен басқа қабырғалары түгел ақ түсті. Күйген кірпіште 20 шақты ру таңбасы бар. Күмбез туралы Шохан Уәлиханов, Әлкей Марғұлан зерттеген. Бұл маңда Қара кеңгір мен Сары кеңгір тоғысар Сарсу өзендерінің тұсында болған ана мен Шыңғыс ханның екінші әйелі Құлан қатынның кесенелері тұр. Егер сенің әзіл анекдоттарын сағындық қой кәдімгідей бір айтып күлдіртіп жіберші бізді. Жақсы, айтайын. Баяғыда арыстан болған ғой. Арыстан жаңағы түрмеге түсіп қалыпты. Енді түрмеде шашын алып түседі ғой бәрін. Сосын арыстан жаңағы шашын алып тастаған дейді. Сосын бәрі мазақтап жүр дейді, тақырбас. Мен бұрын арыстан болғанмын деп ше. Мен аң патшасы болғанмын деп бәрі сенбейді дейді. Сосын қасына тышқан отыр дейді. Сосын тышқан айтады, тышқан айтшы, мен арыстан болғанмын ғой, наверное, түсіндірші десе, тышқан айтады, мен де түрмеге кірместен бұрын кірпі болғанмын деп айтады. Өте мына әзілің, анекдотың маған жақты деп айтайыншы. Олай болса, құрмет көрермен, жануарлардың ішінде осы әсіресе үй жануарларының қызықты іс-әрекеттері көп. Олай болса, кезек дәл осындай қызықты бір сюжетте.
Бүгінге бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Кезекті бағдарламаларымызды естен шығар болмаңыздар, ағайын. Біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Иә, бүгінгі күніңіз жақсылыққа толы болғай, астарыңызға тақ, бастарыңызға бақ берсін дейміз. Аман сау болыңыздар.